Oltundan alыстайды үлгәйе yollarda asқанай. Қол соғып қойыңдар деп табаяғын, шапалақ сұрап алды дүр алаштан. Сахнаға әсетпенен сара келсе, елдің өзі-ақ қол соғат сұрамастан. Қазағын қабырғалы қазына бел, бәйгеге ала қоспай құла қосқан. Армысың арды ойлаған ақын қазақ, жыр төгіп үн шығарған қу ағаштан. Бармысың бағаналы батыр қазақ, дұшпаны тұрқын көрсе тұра қашқан. Аманға талқан өзге тыңдарман ел, сіңірген құлағына мұрадастан. Ассалаумағалейкум мұсылман ел, құрма жеп құрбан шалып, өгей Құран ашқанай. Құрсағы құтты жетісу, жайлауыңа жыр тұнған, жатыры алтын жетісу, қойнауыңа сыр тұнған. Қаблисадай жыраумен ескелді бапы би туған, Наурызбайдай ұлар туған, Райымбекте үйдір туған, Сүйінбай мен Жамбылдан ақындықтасып кім туған, Тастанбектің сарасы 100 жылда ғана бір туған. Қалқаменен келеннен ән туған және жыр туған, бір қисса болар өмірі Нұрғисадан күй туған. Мың сұлтанға бергесіз Нұр Сұлтан сынды ұл туған, Айымбет айдын перзенттің айға қарай ұмтылған. Есен құлағым өтті ғой, жаңылмай саппен ғұрпыңнан, айтақымды жұлқынған, Балғынбегі бұлқынған, Жандарбегі жабындап, тілі тиген жер жыртылған. Осыларды тудырған, атаның жолын тудырған, айналып қана кетейін жетісулық жұртыңнан. Бүлбүлдеп жетісуда тіл көмейім оу, жұртым деп сахнаңда өгей жырдырейін ай. Қасыма қасым келіп сара кетті, қарсыласын шағатын бүрге дейін. Құланнан жылдам сара келген кезде, жыланнан жылдам жүріп үлгерейін. Семей жақтың семейдей ақын едің, күйеуі бара елге үндемейін. Шығыс жақтан келген соң Жетісуға, көрші ауылдың қызы деп гүл берейін. Жабайырдың тойына келген кезде, шамасын Наймандыздың өгей бір көрейін. Дұрыс қой осы айтысқа ірең берсем оу, халыққа керек сөзді өгей түгел берсем ай. Сарқанай қалғалай деп бұрылайын, негізі қыз балаға тірелмеушем. Егерде мен күн болып жаратылсам, үстімнен шуақ төгіп күлемдеушем. Егерде мен жұлдыз болып жаратылсам, тек сізге жол көрсетіп жүремдеушем. Жұмекеңнің орнында болғанымда, демеймін сізді уақыттан шідерлеушем. Қазылардың орнында болғанымда,
оң қойып ұпайыңды түгендеушін. Көрерменнің орнында болғанымда қол соғып қошеметтеп жігерлеушін. Күйеуіңнің орнында болғанымда бойдақпен айтысуға өлсем де жібермеушін. Бұл әсектерін бүлдірді, үйдегі айтып күйеуді. Күйеуім менің азамат, мейірімді әрі жігерлі. Бұныңа жауап берерміз, үйленгеніңде көрерміз. Әйеліңді жібермей тартып отырсаң жүгенді. Бұл күнде еркек көбейді, әйелім басқара алмайтын, басқармақ түгіл бір елді. Күйеуім мені жіберсе, осы айтыстың додасын жарып кел деп жіберді. Әсеттей бойдақ қайныңа қыз қарастырып бір уақ бағып бер деп жіберді. Ауылдан шыққан бала ғой, ауызына жақсы сөз салып кел деп жіберді. Құйрығындай түлкіннің қутыңдап кетсе егерде, жын шайтанын бойынан қағып кел деп жіберді. Бақтыбай атан еліне, Қаблиса атан жеріне, Жақыптан жырды халқына тағып кел деп жіберді. Ол белге менен саранның, тәушенбей асыл ананың, жыр-жырағын сөндірмей жағып кел деп жіберді. Ескілікке балайдың, мәңгүттердің аузын жауып кел деп жіберді. Біз үшін мұнда кеп тұрған, сара қызым деп тұрған, ақ батасын халықтың алып кел деп жіберді. Бісміллә сөзді бастайын, қызыңа Құдай кеңдік ет. Алауын ойдың тұтатсам, жалауын жырдың желбірет. Арма деп сәлем берейін, асылдың сынықтарына, шұғаның қиықтарына қошемет қылған елжіреп. Елжіреп тұрған елімнің Бақтыбайдай бабасын, ескелді дей данасын, жеміске толы даласын, ақындарын жырласам, батырларын ел жүріп, ақиығындай Алтайдың тұғырдан дауыл тыңдаған, танымыңды ел білет, қар өлеңін қазақтың жібек тұтып бұлдаған, қарымыңды көп жер білет, жеті сулық жайсаң жыр, құдіретті өнердің көмбесін қойсаң белгілеп, қыздарың жағын қамшылып жорғасын жырдың желдірет. Жүйріктері қазақтың жер танабын қуырсын, көн тулақтай кергілеп. Ақын Сарапам туған жер орнын бөлек мен үшін, риза қылсам жетеді, сол апам туған елге. Шапағатың аянма, жақын жүрдігім жөндірек, менің де атсын мерейім, ықыласыңды көрейін, қандарың қыссын қимулап, саңларың сарай келді. Найман қыздың шамасын бір көрейін деп қояды сөздерін қарап баланың. Найманның ақын қыздары оң жаңбасыңа келмейді, оңайнаңыз бермейді, берейін енді жауабын. Тарихта бір жан сал бабам анық жеңе алмаған, шамасын көрем деп келіп Тастанбек қызы Сараның. Сақтаған сөзін елесте, орынды бөлек емес пе, қаншасы сөзден жеңілген, қаншадай ақын ананың. Айтыстағы ресім Айнұр апаңды білесің,
айтақынды орнынан отырғызып тұрғызған бар шығарудан хабарың. Қарсыласың отырған, шамасын көрем деп тұрған, қасыңдағы сара қыз көтерген жырдың жалауын. Лайманнан шыққан бір қыздың, Семейден шыққан бір қыздың, шамасын көрем деп келіп шаң жұтып қайтпай қарағым. Үш жүзімнің алдында екі шекті ойнатқан, бір Аллаға сыйынып қызыл тілін сайратқан. Әсет бауырым келіпті, елге сәлем беріпті, хандықтың таққан ғасырдың тарихы терең аймақтан. 4 жыл бұрын екеуміз сөз сайысқан екенбіз, ортаға салып оймақпан. Сол кезде бойдақ жүредім, бойдақ бұл едік, қыз таба алмай жүредік, қыр жақтан және мой жақтан. Осы жолы да жалбырап, соқағасын салбырап, жамбылдан жалғыз келіпсің, болмайды бойдақ қай жатқан. Бойдақ боп жүре берем деп, бұйырғанын көрем деп, жасың асып кетпесін тақиялы тайлақтан. Жоқ әлде жұртты менсінбей, қымыз сапырған бай жақтан. Табылмайды қыз неге, бұлай барсаң қордайдан, бұлай барсаң байзақтан. Тезірек үйлі болғайсың, сен одан жаман болмайсың, бойдақтық деген білсеңіз талайға бармақ шайдатқан. Негізі мықты жігітсің, есті жинап ертелеп, ешкі жинап қораға, ауылда жүріп қоймаққан. Ал енді кезек берейін, жауабын тыңдап көрейін, қандай сөздер шығады, ой бағып жүрген, қойшыдан қой бағып жүрген, ей бойдақтан. Ол расар кемерде мал бағамын ол, ақын боп кеткеніме таң қаламын. Алаштың ойын таққан сарасың сен, ауылдың қойын баққан мен баламын. Тоқал ешкі соңынан жүре бермей, бар менің бәйбіше деп таңдағаным. Аржамбыл көген емес өлең алған, алмаған бере салған алла бәрін. Көген менен өлеңді қатар өрген, кенендей ұрпақ едім, көкаяй нар бабаңнан. Ағайын бірі болсам мен екіңнің оу, арқырап ақынмын деп көкаяй неге тудың ай. Ескерді биік арналған айтысында, айтарым бар микрофон бере тұрғын. Тарихта Төле биді кім білмейді, болып тұр бір тарқатып беретін күн. Төле би жабайырға қызын берген, туған соң келін болып келетін күн. Төленің сол қызынан ескелдідей, шебері туған екен шегетілдің. Ұрпағымен болған соң артымдағы, Төле бидің елінен кеп отырмын. Ізгелмен қыз алысып қыз беріскен, сіздерге құда бала боп отырмын. Шапанат бермесе де құдаларым, шапалақ аямайды, үгаяй деп отырмын. Сарамен бүгін қатар қонып тұрмын оу, қырандай қияс шыңды үгаяй шолып тұрмын ай. Жаңағы сіз қозғаған бойдақтықтың тақырыбын келіп тұр толықтырғым.
түріне қарап алмай қыстаңдаған, тырнақша ішіндегі көрік тұлмын. Бұйыртса қызда дайын, бізде дайын, қуаныштан алақан соғып тұрмын. Жасай Зекейұлының жүлдесімен қалың малдың бүйірін толықтырдым. Анама келін болар бір аруды жетісумен өзіммен жолықтырдым. Жабайырдың қызымен сөз байласып, алдыңнан өтейін деп еніп тұрмын. Құда бала болғаның бұлай тұрсын, почти күйеу бала болып тұрмын. Төле би қыз берсе мен қызыңды алып, сүйекті жаңартуға угай келіп тұрмын. Халықтың қолдауынан оталыпсың оу, оталып трактордай угай оталыпсың ай. Кофе тасып жүретін бастықтарға хатшы қыздар сияқты аварықсың. Соңғы кезде ән салып қыз ұзатып, талай тойда үлкеннен баталыпсың. Өзің үйден қыздай болып ұзатылып, тойға барып сарқытпен маталыпсың. Bir жерден қыз ұзатып сол бір қызды, бір жерге келін қылып апарыпсың. Әр қаладан ән шырқап, әр аптада той бизнестің өкілі боп алыпсың. Рухани жаңғыру деп жаққан кезде, рухани қаңғыруға үлгай бет алыпсың. Күмәнді көкшіл көздерің, бізді алдап тұрған жоқсын ба, аңдиық мұның өкшесін. Қызыңды күнге балайын деп, қызыл бір гүлге орайын деп, көңілдеріне жол тауып құлақтарынан теппесін. Жалайырларға жағам деп, күйеу балаларың болам деп, шулатып алып сіздерді жүлдеге бүгін жеткесін, жүлдеге қолы тигесін, мұрын шүйіріп мұрнын өтпесін. Қыздарың қалып бір жақта, сіздер шуылдап бұл жақта, есегі судан өтпесін, таразға тайып етпесін. Қайдағы әсет қаңғыру, мойныңды керек сәл бұру. Менікі ән сағап таңғылу, сенікі шаршап шалдылу. Тойға барсам әртүрлі қуантып қазақ халқымды, қыз ұзату салтым ғой, тірілтіп жүрмін салтымды. Сыңсуды жандандыруға саламын атақ даңқымды, осы ойнағы жаңғыру. Қазақтың халқын сүйемін, қазақтың халқын сүйемін. Тойға барсам кәдімгі жалтыратпай санымды, бір көйлек киемін, осы ойнағы жаңғыру. Өздеріңді сөз қылып, елімді
ей таңғырым. Ай бала. Ескелді елін сүйген бабам болған, екелді тату қылған ей адам болған. Жалайырдың жұртына қоқан ханы қоқан лоққы көрсетіп жаман болған. Жан-жақтан жауандалап жамағатқа, қалмақтан қастандық қол қадам болған. Сол кезде ескелді би сыр бойынан жалайырды көшірген заман болған. Оларменен соғысып қырылғанша аман қалу жақта алаң болған. Соғыссыз-ақ құтылып дұшпандардан көштің басы, көштің соңы Жетісуда тәмам болған. Ескелді би билері бар болған соң қазағым сан соғыстан аман қалған. Ескелдідей билері жоқ болған соң қалмақтар жер бетінен қараң қалған. Жер жалайырды Жетісуға бастап келген ескелді балпықпенен қабан болған. Үш алыпты тудырған жалайырдың қалжа жет қуанғаның адал болған. Бабаның қасиет ау жырында тұр, ақиқатты айтуға тілім батыр. Қара қылды қан жарған билер еді туралы сол билерді ұтылып жатыр. Бүгінгі сот болып отқан сол билерің ақиқатқа келгенде бұғып жатыр. Ақшасы бар жандарды босатасам, ақшасы жоқ жандарды қырып жатыр. Шындық десе көздерін жұмып жатыр, жазықсыздың жалауын жығып жатыр. Бабаның бойындағы тектілігі параның маңайында құрып жатыр. Төле бидің төл жолын ұстана алмай, төле деп құлқынға пұл ұрып жатыр. Қазбек бидің, дана бидің орнын басқан пара бидің дәуірі жүріп жатыр. Әйтекенің сақтамай әділдігін, бай көкенің айтқанын қылып жатыр. Ескелді бидің сөзін ескерместен төсбелгі үшін өмір сүріп жатыр. Қазыналы билерді былай қойып, қазақтың басын боққа тығып жатыр. Шабытты шапалақпен өдетем ғой. Дулат пен жалайырдың құдалығы тарихта тектіліктің шын екен ғой. Ескелдіге нағашы ата болған, төле би төрде тұрған дүр екен ғой. Екелі де тектіден болғандықтан ескелді атам мықтының бір екен ғой. Тектіден текті ғана туатының біліп отқан мынауың қу екен ғой. Ауылдың баласы деп менсінбесем аузынбайға қаратып тұр екен ғой. Қойшының бұл баласы сиыршының қызына ауыз салып жүр екен ғой. Шынымен үйленгелі жатырмын бойы, демеші жүлде үшін сағылдым ғой. Сый үшін қыз адам деп тұрғаным жоқ, сиыршыға күйеу бала боп отырмын ғой. Ақша үшін халықты алдап күн көретін мен жеңге әкім емес ақынмын ғой. Болсаға ақиқатты айталады, тұлпарға айналғандай қайталабы. Жүлдені күйеу алса не болыпты, құшағын халық маған айқарады.
жылап жатса, бақоятын кезінде байқалады. Сараға жүлде берсең қалтаға сап, өзінің төркініне қайталады. Әсетке жүлде берсең қызыңды алып, өзіңе қалың малғын жаяй қайтарады. Есіңе салар өткенді, есті сөз айтар ақылек, ескінің көзі болмаса, ел үшін болар ақырет. Есімі елге белгілі, ескелді бабам асыл ет, еске алып жатқан бабасын, есті жұрт саған рахмет. Ескеріп дана екенін, ескелді дара екенін, хан Абылай қасына уәзірі қылып қосып ет. Көмекші болған патшаға бойынан кетпей қасиет, тілекші болған патшаға тілемей қайғы қасірет. Халық пен ханның арасын жарастырған досы боп, басшысы сенді жетімдер қалдырған бізге өсиет. Үкіметтің басына, елбасының қасына, ескелді бидия Алла ол уәзірді нәсіп ет. Сиыршыдан табылды деп нәзігің, көңілінен шықты сөзің қазының. Мен бір қойшы бабаңмын, қызың түгіл дадаңның, тасын сүйіп кетсем дағы разымын. Қара тастан кейде лаулап от шығар, қара жерден жазда лаулап шөп шығар. Сараменен айтысқан, қалжыңдасқан, тартысқан, ағайындар менде дарман жоқ шығар. Ел табылса қиқу берер елімдер, ел табылар әрқашанда елімдер. Қаблисадай дүр тусын, ескелдідей ұл тусын, жеті сулық алтын құрсақ келіндер. Сара жеңге жыр мүсінін қашай бер, қалың елін жырсыбаға асай бер. Айтыс жасап күн сайын, гүлдей жайнап күн сайын, тағлы болған жаңаға бер жасай бер. Толғанып айтса жаңылма, ойланып айтса абайыма. Әсеттей мына бауырым шуағын шаштау маңайға. Өзі қойшы, өз әнші, өзі тамада, өз ақын. Қалай қарайсың жетісу күйеу болуға жарай ма? Жарайды. Өзі сары, көзі көп, армаған әні сөзі көп. Әсетпей күйеу баласын, қайын жұрты қолдайды, жиналған мынау сарайға. Төленің ізін жалғаған, текті тең қыз таңдаған, сен секілді жігітке риза боп тұрмын алайда. Негізбен бала сүйгенше, Қытайға барып тигенше, қазақтың қызы қазаққа шығу керек қой қалайда. Сендерде дәйім орын бар, ақ отау төрге қоныңдар, бақытты ботам болыңдар, үлгілі болып талайға. Қыздарың алып қадірлі, үйіңді қамап жарыңды, көрінбей кетпе әйбіреу, абайла енді абайла. Ала гүлге дем алып, жеті суға оралып, әйеліңді жылына, төркініне 2 рет жіберіп отыр, ей, жарай ма? Дұрыстап жауап берейін, әсетпей тұғын шешенге. Сара жеңге төркінге тасыйды деп қалды ғой, ол сөзді айтса өшенбе. Сөзін айтпа балалардың, дұрыс
тәрбие алғанның төркініне тапқаным тасымаған шешемде. Сүйінбайдың еліне, Наржамбылдың жеріне келін болып түскөсін, қайын жұртымды болады өзімнің жұртым десем де. Сондықтан айтшы бауырым, өз тонымды өзім шешем бе, өз қолымды өзім кесем бе. Төркінімде жетісу, өз үйімде жетісу, тапқанымды бауырым шашын қыламын, ей осы елге. Әлім сақтан белгілі, жетісу тоймен жырелі. Той бола қалса іздейтін ақындарын үнемді. Еңбекқор елім сен едің, қолында кетпен күрегі. Еңбек дамла жерім сен едің, жолында шаққан күрегі. Сүрінбей жырымды айтайын, сүрейлердей сүбелі. Қаншама жылды өткерген, жетісуын көп көрген, Қазақстанның тірегі. Астананы бар қазақ басқала деп біледі. Арайлы біздің аспанна, қазағыма бас болса, сол қазағымның негізі жетісу екен жүрегі. Жетісу екен жүрегі. Осы айтқан сөзім шын енді, соға бер жүрек демалма. Самғай бер қазақ тек алға, қолдасын елім сен алла. Қолдаушы Раббым бұл еді. Сенімдеріңе қайранып, алдыңа келген жайланып, сарағадай қыздарыңыздың осылай болды ей тілегі. Сұрасам сүт берген, ұрын сұрасаң рух берген. Аналар бар бұл жерде, шаршамас қонақ күткеннен. Әкелер отыр бұл жерде, еңселері тік келген. Алдында бүктелген, арулар отыр бұл жерде. Алтынменен атталған, күміспенен күтелген жігіттер бар бұл жерде. Қарсыласқанның асығы, алшыдан түспей бүктелген. 15 жасар ұлымна, 30-дағы адамның мақсат мұраты жүктелген. Ақындар келсе алдына, жыр күтіп қарап аузына. Қиқулағанды құм көрген, бәрін айтта бірін айт. Мықтылар шығат мық елден, сарағы жырын төккесін. Тілекпен соңын шеккесін, бақ береке кетпесін. Ескелді туған ей құт елден.